Ассалаумағалейкум, достар! Бірге мен, Асико, және менің қасымда Бағжан. Сәлем, достар! Достар, біз бүгін сол анда скайблогымызды жалғастырамыз. Онда біз видеомызға кеттік. И ана жаққа барғанбыз. Көрмесеңіздер, көріп кетіңіздер. Біз енді жалғастырып жатырмыз. Достар, біз бүгін атқа барып крепость іздейтін шығарық. Или жерімізді дәу етеміз, иә? Мхм. Крепость, по-моему, іздей алмаймыз. Ма саған падалық. Же, лақтыр, лақтыр. Біз онда атқа барып көрейік. Пиглиндар деген нәрселер шыққан шығар. Анау әлі жанып жатыр ма? Ой, достар. Сөйтіп. Аха. Так. Пиглиндар әлі шықпаған ғой. Ой, блин, крепость іздейміз деп қоямыз, мына жақта жоқ. Жоқ та екен ғой, айтпашы жер. Мхм. Қазір біз түссек, лава. Мынаның астысын қазып көрейікші та, бір бәлелер шығып қалатын шығар. Абайла, түсіп кетпегін. Уа, үш блоктан кейін ары қарай түседі екенсің. Көрдің бе? Мхм. Абайлайық оны. Біз мына сундукты ашып қойғанбыз. Оның ішінде ағаш, пағаш, соның бәрін болған. Короче, келесі бірінші бөлімді көрсеңіздерші. Иә. Сол жерде бәрін түсінесіздер. Иә. Біз енді қазір енді ей. Біз еще келесі бөлімде ана кактусный аралға барғанбыз. Иә. Көрмесеңіздер, көріп кетіңіздер. Сол жақтан скелет шыққан болатын. Иә. Вот. Өзіме де керек. Мына жақта кактус. Бізге азан ба? О, азан батып жатыр. Азан болып жатыр. Так. Сенде қылыш бар ма? Менде ма, иә. Каменный бар. Мен оны өзімен жасап алайын. Вот мен енді осындай бесеу жасай аламын. Иә. Осындай алып алайық. Бізге светке керек болады. Так, кеттік, жерімізді өтейміз. Мен де плита жасайын. Ха? Мына жақта өте берейін мен. А то бұл жер ыңғайсыз, ана құлап кетуіміз мүмкін. Мхм. Мына жақты сәл былай, ой, қазамыз. Давай, тез, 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 тез шық. Тез, тез шық. Давай. Мен жерді өтіп жатырмын. Азан батты. Азан болды. Иә. Айтпашы, мен Бүгін біз, по-моему, үй соғамыз ба, соқпаймыз ба, белгісіз. Үшінші бөлімде соғамыз ба? Бүгін де просто жерді де өтеміз, по-моему. Сосын жерді өткеннен кейін үй соғамыз, өздеріңіз де білесіздер. Бізге анау арал білесіздер ме? Сол аралда андай песоктарды қазу керек, сосын үй жасағанда андай стеклолар жасаймыз. Иә. Алтауын ана пешке алтауын түсіреміз. Сосын ол алтау стекло болып шығады, сосын оның алтауынан 16 қылып жасап алуға болады. Біз бүйтеміз, мына қарай жасаймыз, а? Енді осы жаққа егер де егеміз. Ағаштар. Бізге тез-тез ағаштар өсе күшті болар ше. 30 қылсақ болды енді. Плитамызды жасаймыз. Мен мына жақтан нелер аламын. Бұл жаққа сонда үй жасаймыз ба, не істейміз? Мына жақтарын нелердің бәрін істейміз, ал мына жақта нелерді егеміз. Мына жақта полностью анандай каменный қыламыз мына жақта. Мына нелердің бәрін кету керек. Қазып. Сен анандай нені қазып кетіп, оға үшін бұларды қазып. Мына сулар не істейміз? Суларды ма? Не. Мына бүйтейік, ведроны аламыз. Достар, Аламыз. көрдіңіздер ма? Ана жаққа құямыз. Екі түйе шыққан еді, ё-моё. Бөй, андай. Кет, кет, кет. Өле! Қуамам, мынау қалай отқа не де болып кетті? Өле. Поводокпен ананы әкел давай. Біз енді Достар, от ала саламыз ба, не істейміз? Достар, біз лава андай. Лава алайық десек, атта андай ақ жер. И содан біз лава алмаймыз. Жоқ, мынау құлап барады. Кел, шық, братишка. Қазір мына жақтан шығаруым мүмкін. Кел. Давай шық. Шығар, шығар, шығар мынау. Шығады. Жүр, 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 қазір. Үстін қас. Үстін қас. Давай шық. О, шықты, шықты, шықты. Болды. Уф. Құлап кетпе енді. Құлап кетпейсің бе? Не істейміз мыналайларды? Достар, біз не алып алайықшы, вот сосын кездесеміз, Махмат. Сіздерге 1 секунд, бізге 1 минут, кеттік. Жалғастырамыз, достар. Вот, мынау түйені бір атқа жіберіп жібереміз ба? Атқа? Иә. Жүр, жүре берсін, мына жерге байлап қойдым мен немен, заборчик. 3 забор жасадым, екісіне, екеуін неғып. Енді мынау. Достар, мен заборды творческийді алып алды деп ойламаңыздар. Жоқ, біз честно ойнаймыз. Енді, достар, енді анау обсидиан болып кеткеннен кейін өздеріңіз білесіздер. Е, тоқта, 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 мына жерде әлі қазу керек бізге. Бірінші біз толтырып обсидиан жасап не жасап алуымыз керек қой. Ой, бұл жерде Мен қалай шығамын? Былай шығамын. Тез-тез толтырып камень алып алу керек, сосын барып не істеу керек, жететін камень алып алайық. Мындай. Менде 56 плита бар. Мына, анандай, мына жақтың астында бүкіл лайды алдым ба? Алса ішіндегі бүкіл лайды. Сосын бір лай қалған кезде не істеу? Чё, блин? Ой, блин. Е, бәрі түсіп кетіп жатыр ғой. Мынаны қазамыз да, мынаны аламыз. О, алдым. Мына біреу қалды. Не істеймін мен мына біреуін? Болды, енді жетеді. Енді бітеміз. Аламыз. Ана жаққа құямыз. Аламыз. Шыға алмай жатсың ба? Мхм. Е, анандай, не, сенде полублок бар ма? Иә, 56. Полублокпен шық, сол полублокпен шық. Ана бір лай қала берсін. Всё. Енді бітеміз. Полублоктар толтырып жасаймыз. 24, 30 керек болды. Енді жабамыз. Мына бір лайды қазбақ қояйық, кейін алуымыз мүмкін. Енді мынау мына жақтағы лайларды алайық. Болды ма, бұл жаққа су деген құймаймыз ба? Отырса бір полублоктарын істеп алайық. Сосын ананы источник жасаймыз. Болды, осыдан кейін уже қойсың. Осын қазақ. Бедрок. Бедрок. Не істейміз мыналарды, қалай қараймыз? Сен жетпей жатқан ең. Мен құлап кеттім. Ё-моё. Сенде не бар еді? Ведро бар еді. Неден көп зат бар еді. Блин. Ей бір. Андай зат кетпейтін жазып қойсақ болмай ма? Я Білмеймін. даю. Барлық затымыз кетті ғой, ё-моё. Қиын ғой, жазбаса. Көрейікші қазір. Так. Играйды екен ғой. Достар, біз анандай сохраненный инвентармен ойнаймыз. Енді бізге қиын болып кетті, а то ше, неден көп заттарымызды жоғалтып алдық. Өте. Бір ведро ала салақ, хотя бы енді бір ақ ведро. Ведромыз кетіп қалды ғой, ана ведро, ана суларды қалай аламыз? Ведро ала салақ. Қазір онда ведро алайық, достар. Так, достар, жалғастырамыз. Міне абалды ведро. Енді біз Біз бір ақ ведро алып алдық, достар. Мына құлата саламыз, не істейміз? Керегі де жоқ бірақ. Давай құлата салшы. Бар. О! Ұр давай, ұр, ұр, ұр. На, на, біз сені асырап жүрсек, біз бетіміз өтіп. О, хотя бы екі не алып алдық. Кожа. Поводок түсіп кетті ма? Алып үлгерсе, ё, бәрін құлатып жатсың ғой сен. А, жоқ. Екеуміз екі блокта тұруымыз керек. Болды, давай, алып кел осы жаққа дейін қазып. Нені? Не, айларды. Ой, хорош. Болды, давай, давай, давай. Жоқ. Давай. Тұра тұр енді, мен шығып алайын. Шық. Мынау мен аламаймын мен мынаны. Точно айтайын. Жындысың ба? Бұл лайлармен көтерілмесе, лайды ал астындағы. Ана лайды ал. Хорош, болды, енді шық. Болды. Енді жап үстіне. Тез жап тез. Тұра тұр, мына жерді қазып, оның астын полублокпен басып істеу керек болды. Так. Так. Полублокты берші маған, дым істей алмай жатсың ғой. Не? Әкеші маған кирканы. Так. Енді. Давай бір ыңғайлы бір жерге жасаймыз. Осы жерге жасай салайықшы. Бұл жаққа үй соғамыз ба? Жасай берейік. Өз тағы да дәуітетін жоқ. Так, енді бүйтеміз. Ой, блин, ішінде де жасала салады осы астына. Онда бүйтейік. Давай құлап істеп көрсей. А, иә, айтпақшы, Happy Inventory бар ғой, ә? А, жоқ. Е, айтпақшы, жанды неғып ала салмадық? Happy Inventory бар ғой. Нені? Полублоктарды астық. Сосын анау лайла ала салады. Так, бүйтейікші. Енді өлеміз. Дәл лайдың астынан қалып керек. Лай қайда? Лай мына жақта ма? Иә. Давай. Мен ала аламын ба? Блин, мен де ала алмай қалдым. Блин. Сені 44 не ма? Иә. Жабақшы. Мына нелердің асты жабық емес. Мынау пешкі сундуктардың асты жабық емес. Бұлар шілей құлап кетпейтін шығар. Блин, мына қою қиын ғой астына. Или істей бере ма? А? Істей беру керек. Біз қайтып отырамыз сонда, мына жерге қайтып тұрып қазамыз. Білмеймін. Енді лайды құртуымыз керек, амал жоқ. Қалай құртамыз оны, жындысың ба? Мә, вообще қуып жатсың сен. Ана жерге қазір қоямыз да, ана жерге қоямыз. Сосын сол жерге отырамыз. Мына астына қою қиын ғой, ё-моё. Ай, блин. Мына астын. А, мен білем. Ама мен түсіндім. Және мен миым енді кірді ма? Не ол? Мына пол блокты берші да. Ма. Қай жерге астына қояйын? Мына мыналардың астына лайлы мынау нелер астына құлап кетпеу керек қой сондай мынау. Жоқ, тұра тұр. Алу керек, алу керек. Ай, блин. Құртып жатсың ғой мына. Мен қоя алатын едік қой жүр. Мен істеп жатыр қой соны қоя. Мен де жаңа істедім қоя алмадым. Шынсың ба, бәлесің сен? Жоқ, бұл жерде болмайды. Қалай қояды, е? Түсінбедім. Бізге құлап қою керек аты. Не, шанс жоқ. Қазір достар біз қояқшы, сосын не істейміз? Так, достар, біз әйтеуір қойған жоқпыз, құлап қойдық. Мына қойды әйтеуір. Құлап бүйтіп істедім да, естіп тұрдым да, құладым да, сосын сусып қойып қалдым төбесіне. Иә. Солай үшеуін қойып тастадым. Мына жаққа қойды, и мына жаққа қойды. Ой. Е? Йо. Полублокқа қойылмайды ол, по-моему. Қойылды ма енді? Блин. Не болып кетті өзі? Ё-моё. Қиындап кетті ғой мына скайблогым. Не, лава ала берсін. Да, достар. Ой, қойдым, по-моему. Достар, біз істедік, мына сөйтсек біз мына жерді сындыруымыз керек екен ғой. Достар, сіздер де бір қандарыңыз шіріп жатқандары бізге. Қуасыңдар ма, асаңдаршы деп. Ё-моё. Біздің басымыз істемейді. Менікі істейді. Сенікі шығар. Де. Бүйтіп өйстіп істеп қояйықшы, құлап кетпейді. Сүт құлап кетпейді. Оның артын істеу керек қой бізге. Артын істедім, болды. Артын. Немен өшіріп қояйықшы. Ана жаққа бір бәле пайда болған ба? Ана жаққа екі паук пайда болған прикинь. Ух ты, ух ты, ух ты, пухи. Это тоқта. Енді полублоктарды алдық енді. Кеттік жасайық та ана жақ. Сол үшін істеп жатқан жоқпыз. Кеттік. Сен істей бер. Маған камень не керек қой? Сен каменьдерді тез қыз. Әйтеуір жасадық қой. Полублокты. Біз бітсек те болады ғой негізі. Ана астына су кетпеу үшін ана полублокпен былай жауып қойсақ қалай болады? Бар, кетпе. Екеуін де құлап тастасам. А? Ау. Мына полублоктың астына не қоямыз да, и мына жерге жауып қоямыз, сол кезде су астыға дейін кетпейді да. Оны істемейді. Өйстіп тұра берсінші, істеп қойма, болды. Мен оны үшін не істедім? Болды, берші маған. Так, мә. Сосын барлық нені маған лақтыршы, лайды. Мә. Болды, тез-тез қаза беріңдер. Неге ағаштар өспей жатыр? Маған камень бер қойшы. Камень ма? Ойбай, бұның уроны өліп жатыр ғой. Неме ана ала алмай қалдым? Ой, блин, мына жер қате істеп жүріппін. Кеш маған қаш, мына жер қате істеп жүріппін. Так. Қаш сол жерде. Так, енді мына уронын бітіре салу керек бізге. Тез-тез. Мыналар неғып өспей жатыр? Кеттік. Ой, неме жан кете береді? Мынау дәу ағаш. Бұл өлмейді. Так. Акацкий. Болды, әртүрлі ағаштарды егіп тастадым. Иә, мынаны. Ой, блин. Ой, ё-моё. Анандай нәрсені ше, қосуға болады ғой, білесің ба? Или ол болды, поздно ма? Не ол? Ну, случайный этапта. Не ол? Бұны ше, 1000-ға қойып қойсаң ше, ағаштар тез өседі. Ой. Иә, екіге қойып қоямыз ба? Өйткені Случайная скорость старта дегенге кірші та, достарға үйретейік білмесе. Міне, егер де сіздер жер ашатын кезде, міне, ең астында бұл не деп түсінбесеңіздер, мынаны, бұл анандай не, мысалға, саженец, сондайлар, пшеницаларды ексеңіздер, ол тез тез өседі да. Мысалға, көпке қойып қойсаңыздар, ол тез тез өседі деген сөз. Біз әзірше екіге қоя саламыз. Екіде қалай өседі? Екіде анандай тез өседі, екіде нормально өседі да, нормально, кәдімгі Майнкрафттағыдай өседі. Достар, осы біздің, по-моему, видеомыз көпке созылып кеткен сияқты. Давай, маған ана полублок берсе. Мына ағаштарды егіп аяқтайықшы. Болды, егіп тастадым мен уже. Болды ма? Мхм. Достар, сіздермен болған мен, Асико, және қасымда Баға. Сау болыңыздар, достар. Давайте.